көтерілді, тағы да құрттай болды. Ол кезде газ жетіспеушілік болды. Тағы да айтты, 1 апта, 2 апта. Тоқтат, тоқтат, халықты соған үйретіп жіберді. Жабулы қазан жабулы күйінде қалды. Енді 80-нен кеше 90-ға шықты, 90-нан 99-ға шықты, 100-ден 120-ға шығып батыр. Сендер сол айтып отқандарың бір сөз. Шешіліп жатқан бұнда мәселе жоқ. Красавчик. Бірақ сендер уақытын созып жатсыңдар да, менің түсінгенім бойынша. Міне, сондықтан айтып отқаным, 3 күнде керек емес, 2 күнде керек емес. 1,5 сағат Астанадан қазір осында келсін. Келмей ма? Мен айтамын, сөзім жүреді деп айтпаймын барлығына, бірақ айтамын, үлкен шахман мәшіндерді областной акиматтың алдына жинаймын, жеңіл мәшіндерді городской акиматтың алдына жинаймын. Группа сияқты болып келу керек қой. Міне, Хайлюкс группа жиналып келді. Ысқақ жақта жиналып көреді маған. Красавчиктер да жалпы да.